Қайырлы күн, қымбатты достар. Бүгін маған өзімнің бір жақсы гүл өсіруші керемет бір гүлді керемет өсіретін танысым гипиаструм гүлінің пиязшығын әкеліп берді. Бұл гүл өзінің бұрынғы ыдысында жағдайында өсе алмай тұр екен. Ондай жағдайлар кездеседі. Қанша жақсы гүл өсіруші болғанмен кейбір гүлдер бір өспей қоятындар болады. Енді мен бұны эксперимент ретінде мен өсіріп көрмекшімін. Енді бұл жасыл жапырақ жайлап шығып та келе жатыр. Әрі қарай қалай болатындығын сіздерге мен бөлісетін боламын. Ең алдыменен бұл тамырлардағы қурағандарды міне алып тастаймыз. Қалған тамырлары ақ, жақсы қалыпта өсіп кетеді ау деп ойлаймын. Ол үшін енді ең алдыменен шағын ғана ыдыс аламыз. Осы ыдыстың өзі арнайы топырақтары салынып отыр бұның ішінде. Сонысымен қоса мен осмокод деп аталатын керемет бір тыңайтқыштан осында қоспақшымын. Бұл тыңайтқыштың құрамында бұл бөлме гүлдеріне де және сонымен қоса аулада өсетін жеміс ағаштарынан бастап дәнді дақыл көкөністердің барлығына да жарамды. Бұның құрамында 10 элемент бар. Калий, азот, фосфор, марганецтан, темірден бастап 10 элемент. Әмбебаптың айтқыш. Бұның бір жақсы жері топыраққа міне жаңадан отырғызып атсаңыз бір рет қана араластырасыз, ал өсіп тұрған гүлдерге тағы басқаларына топырақтың өзіне үстіңгі бетіне араластырып жіберсеңіз жеткілікті. Бұның және бір тамаша жағы, бұл тыңайтқышты қосқаннан кейін 3-4 ай бойы басқа тыңайтқышты қажеті жоқ. Гүл тамырларының қуатты болып, сабақ жапырақтарының жақсы жағдайда өсуіне, гүлдеуіне мүмкіндік беретін бірден бір әмбебап тыңайтқыш. Осы тыңайтқыштан азғантай мөлшерде алып, міне мен топыраққа араластырып қосамын. Одан кейін мына қураған, жаңа айтқанымдай, қураған тамырларды алып тастаймын қазір. Міне мен қураған тамырларын алып тастадым. Біз бұндай жуа түрінде өсетін гүлдерді арнайы шағын ыдысқа отырғызамыз. Сол секілді замия кульскіс, тағы да басқа гүлдерді жалпы шағын ыдысқа, әсіресе мына пиаш, көп жылдық пиязшық түрінде отырғызатын гүлдерді кішкентай ыдысқа отырғызамыз. Себебі бұл тамыры өте тығыз тұрып, мүлдем бос орын болмауы керек, сонда жақсы өседі. Сонымен қоса мына пиязшықты топыраққа түгелдей орналастырмаймыз, жартылай топырақ бетінен шығып тұратын болады. Міне мен гипиаструм гүлін топыраққа отырғыздым. Міндетті түрде топырақтың үстіңгі бетіне жарты пиязшық шығып тұруы керек, және осының үстіңгі бетіне құм араластырамын. Бұл құм мына ойлаудандағы барқын дейтін керемет құмдалаға, құм бетіне балғарағай өскен керемет жердің құмы. Осы құмды үстіңгі бетіне мен араластырамын. Жалпы бұл құм мына құйылған су топыраққа тұрып қалмай, жаңағы қалыпты жағдайда ұстап тұру үшін қажет. Және бұны мен мына бөлме температурасында тұндырылған сумен, қалыпты сумен жан-жағына суды құйып шығамын. Бірден үлкен ыдыспен үстіңгі жағынан құйып жіберетін болсаңыз, мына топырақты тесіп ойып тастайды да тағы да гүл қалыпты жағдайда өспей қалады. Міне гипиаструм гүлінің болашақтағы өсімі қалай болады, шықты ма, өсті ме, гүлдеді ме, ол туралы сіздерге айтатын боламын. Менің іс тәжірибем сіздерге ұнаса, YouTube-та Алия Әлемі атты каналым бар. Бөлме гүлдері дейтін өзінің плейлист бойынша сіздер ұнаса пікірлеріңізді жазып, лүпіл басып қоюларыңызға болады. Көп рахмет. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау болыңыздар.